Не? Сіз осы бір нәрсені ұмытып кеткен жоқсыз ба? Мен өзім айтуға ұялып жүрмін ше. Білесіз ба, бауырдақты ашып алайық сосын дедіңіз. Бауырдақты аштық, сосын барып үйге кіріп алайық дедіңіз. Үйді ремонттайық дедіңіз. Үйді ремонттадық. Че-то күтіп жүрмін, айтпайсыз, сосын өзім келіп айтайын дедім. Менікін ұмытып кеткен жоқсыз ба? Ей, есіме жақсы салды. Ой. Өте жақсы. А, бір жыл болды ғой соны істейміз деп жүргенімізге. Бұл негізі Бір жылдан көп болды ғой, көп жеңше. болды, карантин ғой, миымызды су қылып жіберді, ренжімеші, айналайын. Сен Сол бірақ ғой. есіме салған дұрыс Иә. болды. Дұрыс, мектепті ашуымыз керек. Міне, қыркүйек болса, келіп қалды. Мен қыздарға айтайыншы соны қазір. Дұрыс, Мектепті айтыңыз, ашайық. айтыңыз. Ашыңыз барып. Ашыңыз. Осы жалғаны өмір бақи мен машинасыз өтетін шығармын. Маған келген кезде ұмытып қалады екен. «А, — деп. Мектеп екен ғой деп. Мектеп, мектеп. А, айтпақшы, мектепке водитель керек емес па? Машина алу керек, водитель болу керек. Жеңше, тоқтаңызшы. Айналаңда саған бәрі қап қара.